Италияның оңтүстігіндегі қалалардың бірінің мына кейіпі ақырзаман туралы түсірілген 2012 фильміне ұқсас. Алайда мұнда алапат лай көшкін жүрген. Салдарынан аймақтағы жолдар бұзылып, талай ғимарат жерге батып кетті. Көлік қатынасы тоқтап қалған. Себебі мұндай жолдармен жүру мүмкін емес. Апатпен күреске өрт сөндіру бригадалары тартылған. Газ және электр қуатымен қамтамасыз ету жүйесі уақытша істен шығарылды. Шығынның көлемі анықталып жатыр. Рейтер агенттігінің хабарлауынша, бұл өңірде соңғы бірнеше күннен бері жауын жауып, су басқан еді.